Қазақстан азаматтық қоғамы 2020 жылдың 25 ақпанында біздің батырымыз билікке сатылмайтын, өз ойын ашық батыл жеткізетін Дулат Ағаділді аса қатыгездікпен, айуандықпен өлтіргеніне куә болды. Биліктен айрылғысы келмейтіндер, белсенділерді қорқытуды жоспарлап, өлімнің мүлдем жалған нұсқасын ойлап тапты. Адвокат билікке жұмыс жасады және қылмыскерлерді жауапқа тартпады. Алайда адамдардың іс-әрекеті басқаша болды. Қазақстандықтар оның есімін ерекше еске сақтады. Дулат Ағаділ өзінің өлімімен көптеген адамдарды оята алды. Белсенділер қорықпады. Керісінше бір тұтас бола білді. Бірігіп үй тұрғызып, еске алып іс-шараларын өткізе алды. Халық талапкерге Қазақстанның түкпір-түкпірінен келді. Оған қамқор қазақстандықтар көмектесті. Үй мен мемориалды ескерткішті салу процесін ең жақын досы әріптесі Ербол Бесқожин басқарды. Асқар Қайырбек Дулаттың жұмысын жалғастырып YouTube каналын ашты. Көші партиясының бейбіт оппозициялық қозғалысын қолдады. Асқарды Ерболда бірінші рет әкімшілік қамауға алды. Халық ұйымдастырған асқарда билік азаматтық қоғам бірігіп кетеді деп қорықты. Содан бері барлық асқардың қатысушыларды қудалау басталды. Қылмыстық істер қозғалып, саяси қуғын сүргін күшейе бастады. Белсенділерге қатысты сот ісі Алматыда да басталды. Бүкіл Қазақстан бойынша қылмыстық істер қозғалуда. Европарламенттің қарарына қарамастан саяси тұтқындар түрмелерде ұсталып азапталуда. Қысымға ұшырап, өздерін немесе серіктестерін айыптауға мәжбүр етуде. Егер біз сотқа қатысып қолдамасақ, Ербол Есқожин мен Асқар Қайырбекті нақты 2 жыл бас бостандығынан айырады. Наразылық белгісі ретінде Асқар Қайырбек аштық жариялауға дайын. Біз заңсыз орнатылған қылмыстық атқару жүйесі мекемелерінде олардың өміріне қауіп төнбейтініне кепілдік бере алмаймыз. Жанболат Ағаділдің адал досы болып қалу, оның жан түршігерлік шығынға ұшыраған отбасына көмектесу, Жанболаттың қазасына көмек беру, адамгершілік таныту, бұл қылмыс емес. Біз Дулаттың бастаған ісін жалғастырып жатқан және заң бойынша халыққа тиесілі елде өмір сүргісі келетін Дулат Ағаділді құрметтейтін және еске алатын барлық белсенділерді қолдауға шақырамыз. Шіріген азғындыққа салынған және жемқор режимнің заңсыз болуына жол бермеуіміз керек. Билік Дулаттың жақын достарын, нағыз патриоттарды зынданға ұстауда.